халықтың тұрмыс сапасы экономикалық өсімге тікелей қатысты. Осылай деген бір топ жас сарапшылар бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың кезекті жолдауында айтқан мәселелерді іске асырудың жолдарын ұсынды. Яғни баяндамасының тезистерін талдап, Қазақстан экономикасын жаңа деңгейге қалай шығаруға болатыны туралы пікір алмасты. Жалпы бұл жерде жолдауда Қазақстанның алдағы уақытта экономикалық жаңғыру бағыттары мен мақсаттары айтылған. Сол жерде бірнеше салалардан қандай бағыттар дамитындығы нақты айтылған. Сондықтан қазір кезде жастарға айтарым, осы жолдау барысында ұсынарым, аталған даму бағыттары бойынша алдағы уақытта мамандықтарын таңдау керек, кәсіптерін таңдау керек. Сол арқылы осы Қазақстанның экономикалық жаңғыруына өзіндік ықпалын тигізу керек. Жолда жүктеген міндеттерді орындау үшін ең алдымен сауатты мамандар қажет. Одан кейін халықтың бірлігі де басты мәселе. Бірлік бар жерде тындырымды тірліктің болатын бүгінгі жиында тілге тиек еткендер баяндамада айтылған цифрландырудан бастап креативті экономикаға дейін талдау жүргізді. Яғни басқосудың басты тақырыбы алдағы өтетін АЭС құрылысына қатысты референдум. Одан бөлек халықты несиелендіру шарттары мен кәсіпкерлерге салық салуға қатысты мәселесі де қаузалды. Осының барлығын жіктеп көрсеткен жас сарапшылар мен әлеуметтанушылар жолдаудың халық өміріне әсері мен пайдасын зерттемек. Өйткені экономикамыз жақсарғанда ғана әр отбасы берекелі өмір сүріп, тұрақты жұмыс пен лайықты жалақыға қол жеткізеді, дейді мамандар. Біздің жас сарапшылар жолдауды жүзеге асырудың нақты жолдарын ұсынды. Мысалы, әр түрлі елдерде атом энергетикасы бойынша референдумдар қалай өткеннен бастап, креативті экономика туралы ұсыныстар мен талаптарын тізіп берді. Оның қарқынды дамуы үшін нақты несие керек екенін де жіктеп көрсетті.